Жүргеніңде жалпымын, тағдырыма тап болғансың жарқыным. Сені көріп қуандым шын жүректегі жұбанышым. Сөндірмеші жанарыңның жарқылын, аласармасардағы май орындалсын арманың ай. Туған күнің құтты болсын алтыным. Бүгін сенің шаттаншын, есте мәңгі осы керім шақ қалсын. Күрсінбеші, күлімдеші менің күнім бүгіндеші. Мұн өмірде сүрінбеші жарығым. Жұлдыздай боп жарқырашы көңіліңнің құлпын ашып. Тілегіңді берсін деймін Тәңірім. Сырты сәулетті, іші дәулетті болған Айтөрек мейрамханасының той төріне баршамыз келіп отырмыз, еніп отырмыз. Десек те осы дастарханда әлі 4-5 сағат отырады екенбіз. Сондықтан да баршаларыңызды орындарыңыздан тұрғызып, мына жерге коридорды құрғызып, кереметтей орнымыздан тұрып-тұрып, шапалақты ұрып-тұрып бүгінгі тойды бастайық ардақтар ай. Келіңіздер, баршаларыңыз, я, келіңіздер. Сырттағы ағалар, жеңгелер, қадірлі қонақтар, төрлетіңіздер, келіңіздер. Екі жаққа теңдей бөлініп тұра қалайықшы күніге ардақты ағайын, келіңіздер. Камера, дыбас, жарық, микрофон, кешірік. Шапалақ жарыңыз қайдекен? Көңіл кей көрме! Бастаймыз! Арадар тақтағай! Қолы құлты болса! Қошы бетпен бастайықша! Өмірді қолы қала сәрімді қатамыздың 60 жасына қош келіңіздер! Қолы құлты болса! Ал шапалақтан бастайық! Қонақтар батыр, тоймасталып жатыр. Асабаның өзі шығып келе жатыр. Тойханамыз төлдір, қонақтарым бұл-бұл. Шапалақты соғып, қуанатын күн-күн. Асабаны тапты, тойхананы тапты. Оның
бәрін қалған той иесі тапты ол жүзден шыққан сілген ата рудан 25-те жасым асалан ұрғасын соқ соқ қошемет соқ соқ қошемет соқ соқ қошемет соқ соқ қошемет кел шарық той құтты болсын бәрекелді рахмет ассалаумағалейкум армысыздар түбі түркі түлігі жалқы атасы алаш керек есі ағаш алтын қасықтай ұл тәрбиелеген күміс қасықтай қыз тәрбиелеген ұлдары аттан түспеген қазаны оттан түспеген құлшадай қадірлі аталар құрмадай қадірлі аналар топырақтай асыл ағалар жапырақтай жасыл жеңгелер жаңғақтай қатты інілер шәрбәттай тәтті қарындастар 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні көктөгеннің құлы болған көкбөрінің ұлы болған алматы облысы жер жәннаты жетісу кербұлақ сары парижге айналған сарыөзектің беделді ағайыны ассалаумағалейкум дедім бастарыңыз бақты болсын астарыңыз тақты болсын бүгінде 60 жасқа толып отырған сәулет әдеміздің өмірі сәтті болсын көңілі шатты болсын немересі тәтті болсын ал осы тілекке қосылғандардың шапалағы қатты болсын дейді той құтты болсын ал ендеше мінекей баршамыз төрт көзіміз түгел осы бір керемет бас қосуымызды керемет мерейтойымызды бісмілла деп бір алланың атын алып мінекей бастағалы тұрған жайымыз бар ардақты ағай ендеше бүгінгі торқалы тойды тамаша қылып өздеріңізбен қызмет жасап алыстан келген жақыннан асық келген құрметті қонақтарымызды бүгінгі сондай бүгінгі осы бір тойды нұр қылайық гүл қылайық ойдағыдай тындырайық деп келіп тұрған патшадай көңілдеріңізге алланың нұры жаусын дәл осындай 60 жас 70-80 жас мерейтой сіздерге де жұғыс болсын той құтты болсын деп бір қошемет соғайық бәрекелді рахмет енді ортаға шығып бастадым бұл асабамен де таныс болыңыздар өзім сценарист юморист пародист аферист иә аферист деппін ғой альпинист дегенім ғой альпинист иә тауда өскен жігіт едім сондықтан да бүгінгі той басқаратын жігітпен де таныс болыңыздар бөтен емеспін шымкенттің тумасымын бір әулеттің тұлғасымын шыққан жерім сергелі дей киелі қоңыраттың жиені арғынның күйеуі қаңлының сәсетін найманның бажасы болам ардақты ағайын сондықтан да араларыңызда бір туған туысқандар болып жатса бір қошемет жасап қойыңыздар нұрқасындай асалам ал ендеше көптіріп созбайық әдептен озбайық бүгінгі шаңырағы шатқа маңдайы баққа алты алаштың басын жиып тапқан таянғанын дастарханға үйіп ұл қызым немерем бақытты болсын деп жанын шүберекке түйіп жүрген бүгінгі той иесі тойымыздың себепкері қуаныш иесі сәулет әдеміздің өзінің екі ұл бір қызымен тамаша қылып ортаға қошеметті аямай шапалақты тырнағымен сәуле ағамызды шақырайын кәреке сәуле кәре бақыт күн қызымен дамир айгүл келінімен мақсат тайұлымен ардана немерелерімен келіңіздер ортаға қарай жүрейікші төрге қарай келіңіздер шапалақ қайда қошемет қайда армысыз саламатсыз бүгінгі 60 жас той иесі мінекей ортамызда ендеше бүгінгі тойы құтты болсын қуанышы құтты болсын деп бір ерекше қошеметті сізді құрметіне жатырмыз ай бәрекелді қараңыздаршы ай десе аузы бар күн десе көзі бар қыз жібектің өзіндей
Тоғжанның сөзіндей болған, біздің сондай бір керемет ажарлы да базарлы 60 жасқа ұқсатпаймыз. 50 жасты қимаймыз. 40 жасқа ұқсатамыз. Қыздың жасы 18 дейді. Осы қолыңыздағы гүлдей құлпырып, тамаша болып ортамызда жүре беріңіз. Анамыздың өмір жасы ұзақ болсын. 60-қа асықпай жеттіңіз. 70-ке жүгіріп, 80-ге келгенде секіріп, 90-ға келгенде тоқтамай, 100-ге бірақ барыңыз деп бір қошем ет солай анамызға. Мінекей осы бір анамыздың 60 жасын елеусіз, ескерусіз қалдырмайық деген ниетпен өзіңіздің құрсағыңыздан жаралған, ақсытыңызден нәр алған осында Бақтыгүл қызы бастап, және де Дамир, айдай сұлу келініңіз Айгүл, мақсаттай ұлдарыңызбен осы бір тойды бастап жатыр екенсіздер, тойларыңыз құтты болсын. Алла Тағалам сіздің ұрпақтарыңызды асыл етсін, жасап жатқан істеріңізді адал кәсіп етсін. Мен Құдайдан тілерім барлық бақытты, барлық жақсылықты Сәулет әтемнің шаңырағына нәсіп етсін деңіздер. Туған күніңе тоқтамай қайта. Рахмет. Мынау күні жетіп боларымыз қариядай, айтқан сөзі ағылған дариядай, гүл ұстап қызыл көйлек киіп алған Сәулет әтем мексикандық просто Мариядай деп бір қошай мен. Күнің құтты болсын, туған күнің құтты болсын, жете бер жүзге. Рахмет, Сәулет әде, бүгінгі тойымызды бастап жатып, той алдында көңіл күйіңіз қалай, настроение? Жақсы. Ой, жақсы ғой көксіде. Музыкасы болып билейді, көңіл күйі жақсы. Енді қарап тұрсаңыздар, сондай күліп жүреді. Өзі дежурный күлкі дегені бар көксінің, постоянно күліп жүреді. Ал енді былай қалай, келіп жатқан қонақтарды бір көріп шығайық айналып. Көрген себебі былай болсын. Кім келді, кім келмей қалды? Ортада қандай кісілеріміз, қандай бөлік кейіп кетті деген ниетпен, арасында пустой конверттер жоқ бекен деген оймен бір аралап қайтайықшы. Екеміз мына жақтан асықпай, асықпай, саспай, ешкімнің аяғын баспай, көзіне тік қараңыздар, бір айналып шығыңызшы. Конверт бар, конверт бар. Оңдан атқа қарай. Қолы көтеріп алады деме. Ағыл емес, қонаққа қараймыз, қонаққа қараймыз. Ой, рахмет, рахмет. Міне, ағамыздың маңдайынан сүйіп, бетінен сүйіп жатыр. Міне, ал қонақтың барлығы түгел ма? Вроде түгел дейді. Пустой конверттер жоқ па? Жоқ сияқты қоя тәдемі. Бастысы, қонақтарыңыз қош келді. Осы той осы кісілерге де жұғыс болсын, тойымыз құтты болсын деп. Ал енді баршаларыңызбен амандастық, той иесін құттықтадық. Ендеше бүгінгі Сәуле анамыздың шаңырағындағы торқалы тойымыздың даладай ақ дастарқаны сіздерді күтуде ардақтағай. Ендеше баршаларыңызды ақ дастарқанға қарай шақырайық. Енді ақ дастарқанмен таныстыра кетейік. Оң қанаттағы төрдегі дастарқанға әулеттің үлкендері, әулеттің үлкендеріне рұқсат. Және сол қанаттағы үлкендерге, үлкен ақ дастарқанға осы әулетіміздің мың жылдық құда-құдағилары, және де әулетіміздің бауырлары, тәтеміздің әпкелері, баршаларыңызға бірдей жайлығын ақ дастарқан коллектив қауымы, Бақтыгүл ханымның коллективі баршаларыңызды ақ дастарқанға шақырайық ардақтағай. Келіңіздер, билеп-билеп, тамаша болып, ақ дастарқаннан ажарлы болып алтындай бастарыңызды табайық. Төрледейік ардақтағай. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Ал келіңіздер. Келіңіздер, ардақтағай. Ардақтағанда толтырып-толтырып, баршаларымыз араласып, құрмаласып, сырласып отырайық, ардақтағай. Келіңіздер, төрледіңіздер. Рахмет. Ал енді, құрметті қонақтар, қадірлі ағайын, ханымдар мен мырзалар, осы тойымызға баршамыз Алатаудай ақ тілегімізді бісміллә деп тамаша қылып, осы тойымызға әрбір қадамдарымызды
Алла тағалам сансыздан сауаптан жазсын деген ниетпен енді бүгінгі торқалы тойымыздың ақ дастарханын ашып беру үшін қазыналы қарияларымыздан әумин деп ақ батаны қабыл алған текті елдің ұрпағымыз ардақты ағайын. Сондықтан да осында төрімізге кеп тұрған, жақсылыққа бет бұрған, аузы дуалы, сөзі үәлі, қырықтан қыдыр шығатын, қадырын қалқы ұғатын, әрбір айтқан батасы қазақтың төрінде мәңгі тұратын осында Керімбайдай атамызға жақындап, әумин деп ақ дастарханымызды ашып беруге ақ бата сұрайын дәрекен. Ал қадірлі қонақтар, әумин деп үлек көтеріп қол жаяйық, әумин! Ақ құдайым оңғасын, құдыр бабам қолдасын, еш жамандық болмасын, асқа балдық басқа мұндық берсін. Сәуленің алпышасы, тағы алпышас болсын, ел сау болсын, бала жағасын, қызым көртін, бақыты болсын, әумин! Әумин, ай, бәрекелді, айтқаныңыз айдай келсін, өміріңіз жайнай берсін. Ал ендеше бүгінгі Сәуле анамыздың торқалы тойының ақ дастарханы ақ батамен ашық деп жарияланды. Бұл дастархан барымды көрсетейін деп емес, Құдай бергенімен бөлісейін деп жайылған ақ дастархан. Мақтанайын деп емес, осы бір мерейтойымды өздеріңізбен бөлісіп, шаттанайын деп жайылған ақ дастархан. Сондықтан да алдарыңыздағы 60 түрлі тағам мен 70 түрлі сусын алып ішіп отырыңыздар. Енді ортаға шақырайын, тамаша өнер иесі, Кербұлақ, жер жәннаты Жетісу елін Қазақстан Республикасына және де басқа мемлекеттерге паш еткіп, әлем бойынша 15 мемлекет қатысқан ән байқауда бас жүлдені иеленген Сарыөзегіміздің әбекен Сарыбаев атындағы мәдениет үйінің үздік әншісі мәулешли әнші ұлдарыңызды арнайы алдыртып отырмыз. Сондықтан да өнерді бағалап, қошеметтеп, құрметпен тамаша ақтарыпке шақырайын кәреге. Бір мені тойларыңыз құтты болсын. Жанарға қарадыма
көп рахмет. Тойларыңыз құтты болсын. Ай, бәрекелі, рахмет. Әйел адам ертеңіне алаңдайды. Мақта қалы тұрған жоқпын сараң байды. Ойпырмай, жұрттың бәрі сары сөкке тойға барсаң, ешкім қол соқпайды деп жамандайды. Жамандайды адамдар жамандасын, жұрттың бәрі сары сөкті көре алмайды. Өйткені ешбір қалық сіздер ұқса, ән айтқанда шапалақ соға алмайды. Өйткені ешбір қала сіздер ұқса, тілектерге құлағын сала алмайды. Жер жәнаты жетсу, сары сөктің тойындай бола алмайды деуші еді, сол рас па? Құлағым жайна, сенде өлке қайда, рахмет, мірге, осындай өнердегі өрісі кеңейтіп, өнері өрге домалаған әнші ұлдарыңызды қолмашта құрметтеп, бір қошемет соғып отырсаңыздар, нұр үстіне нұр болады деген тілейміз. Сәуле анамыздың шаңырағындағы үлкен ас мәзірі әзір болыпты. Енді Сәуле тәтем өзі ұл қыздарымен ақылдаса келе, біз енді тойымыз жақындап келе жатыр деп, алты ай бұрын арнайы бір жылқыны байлап, семіз қылып осы күнге жеткізіп, бүгін сойып сіздердің ағаларыңызға сол еттен ұсынғалар тұр ардақта ғайын. Енді бір семіз жылқыны сойды. Сосын Сәуле тәтем айтты, менің 60 жасымда онша мұнша тойқан емес, үлкен дәу тойханаға жолдайық деп, арнайы осы айтөре мейрамханасын алдырды отыр. Сосын Сәуле тәтем айтты, чота бәрі семіз дәу боп кетті ғой, енді бір арықтау тамада табайық деді, арықтау ұлып мені тапты. Енді сол ортаға алтай рецептпен байланған жылқының етін ортаға алдырғым келіп отыр. Жетісудың жемін жеген, сарыарқаның шөбін жеген, Атыраудың арпасын жеген, Ақтөбенің аршасын жеген, Көкшетаудың шыршасын жеген, тоңызбен бірге жайылмаған, етінде бірде-бір витамин жойылмаған, ешбір қонақтың алдына қойылмаған, сіздерден басқа қонақтарға сойылмаған жылқының етін тарту етеміз ардақтаға. Дамы господа, это не завтрак, это не обед. Это хороший ужин, казахский ет. Вы не подумайте, что это китайский бешпакет. Это натуре казахский ет. Этот ет купил сам Керімбай дед. Афашки, приготовьте свой пакет. Он сарқытқып үйге салып әкет. Это натуре казахский ет. А почему шапалақ нет? Встречайте! Бешпалма! Сценарийм только бешбарма шығарады негіз сірмеген ғой ортамызға келіп жатқан. Ал үлкен ас келді. Ендеше асқа адалдық берсін, басқа амандық берсін деген ниетпен төрде отырған ағаларымыздан әумелі бір ақпадан қабыл алсақ. Ал Керімбай ата, кімге бересіз жолыңызды? Өзіңіз бересіз ба? Сізге. Сіз бересіз ба? Ал әумелі. Әумелі құдай болғасын, оғызға барқа. Басына айлық керіс, басына амандық керіс. Сәуле бауырымыз жасып өмірі ұстап ол, той-той обасын. Там осындай алпысын екі өнді тұл. Аумин, ай, бәрекелді. Ал, Сәуле анамыздың шаңырағындағы үлкен ас мәзірі ұсынылып жатыр. Астарыңыз сілтәнді болсын ардақтарға кет. Бәрекелі, рахмет, ал енді рұқсат болса, бүгінгі Сәуле анамыздың тамаша торқалы тойына ақ тілегін арқылып келіп отырған қадірменді қонақтарымызды орта қалдырғанда жөн көрдік. Ендеше рұқсат болса, әулетіміздің осы
аталары мен ажалықтан аларын үлкен аға тәтелерімізді шақырғанды жөн көрдім. Ендеше ақтілекті бастап Керімбай атамыз, Құлтай анамыз, Гауғар Бану атта, Нұрғали, Қалим, Мария, Гүл Жамал атты қадірменді қонақтарымызды ортаға бір билетіп шақырайын кәнеге. Ал келіңіздер! Билет-билет шақырайын ябылар! Рахмет, ал қош келдіңіздер, мінеке әулеттің ақылғы ағылары, ақжаулықтан алары, тойға қош келдіңіздер, тойымыз құтты болсын. Мінеке өздеріңіздің, бауырларыңыз, өздеріңіздің, сіңілілеріңіз, мінеке Сәуле ханым 60 жасқа толып жатыр бүгін. Тамаша ақтілекті өздеріңізден бастайық. Апатай келіңізші, ортаға қарай келіңіздер. Енді құрметті қонақтар, мынау ақтілекке шыққан үлкен тәтелеріме қараңыздаршы. О, бір лазерный шоу болып тұр ғой мына жерде. Алқалары жалт-жалт етіп, көйлектерінің тастары жалт-жалт етіп, мінекей керемет бір бейне беріп тұр. Той құтты болсын. Бүгінгі Сәуле анамыздың 60 жасы құтты болсын. Бүгінгі көйлек құтты болсын. Прическа құтты болсын деп бір қошемет сонар шығарыңыз. Ай, мәрекеде. Ал енді жолы бөлек, жолы үлкен. Кімнен бастаймыз? Ағамызда бастайық, ал ақ тілекке құлақ тірек мінеке. Осы әулеттің үлкен ағасы Керімбай ағамызға микрофон ұсынайын. Ал құрметті балдызым Сәуле, туған күнің құтты болсын, жасың ұзақ болсын, денің сау болсын. Осы бала шағаның қызығын көріп, өстіп аман есен жүре бер. Енді тағы бір алып шықса, енді мен одан артық берем ойын. Өстіп, балашағаңның алдында ойнап, күліп жүре бер. Бәрі ден саулық болсын. Бол. Құрметті Сәуле сіңілім, мына алып шықсын құтты болсын. Денің сау болсын. Бақытты бол, балашағаның қызығын көре бер. Әр қашан осындай туған туысқандарың ортасында гүлдей жайнап, ауырмай шапқылап жүре бер. Бақытты бол жаңа. Тамадаға мен ба? Тамадаға деген. Құрметті тойға жиналған қауым, көпшілік, ағайын туыстар, менің Сәулепкемнің жора жолдастары, осы сәрезегенің жақсы асыл азаматтары, азаматшалары, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Бүгін Сәуле әпкеміз 60-қа толып, ердің жасы 50 десе, асқаралы 60 жасқа келді, апамыз 50 жастан аман есен өтіп, бүгінде 60 жасқа толып отыр. Енді бір сәт артқа шегінетін болсақ, Сәуле апамыз енді біздің бауырларымыз бен жасты, бауырымыз бізді танымауларымызда мүмкін, бір жарын танитындарымызда бар, біз енді үш әкенің баласы, ең үлкен әкеміз. Мырзахметтен осы Сәуле апамыз, одан Нұрахмет әкемізден мына тұрған төрдегі әпкелерім, бауырларым тұр. Біз кіші әкеміз, кіші әкенің балаларымыз, біз Гүлжамал, Қайырғали деген бауырларым еді. Ол сөйлерде бүгінгі бір жақсы қуанышта отыр, келе алмады, бірақ арттарындағы ерген әні сіңдері, қарындастары біз келіп отырмыз. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Енді мұна Сәуле апамызға үлкен жақсылық тілек. Бұл кісінің өміріне барлық бақытты тілер едім. Неге десеңіз, бұл кісінің еңбегі деген ердің еңбегін істеді. Ерше еңбек етті, ерше жүрді, ер адам сияқты бала тәрбиеледі. Ана болса да ер
ер сияқты ер мінез танытып, ердің жасаған ерлігін істеді. Сондықтан Сәуле апай, сізге үлкен денсаулық, зор бақыт тілеймін. Осы балаларыңыздың алдында аман есен, асыл әже боп, ақ жаулықта әже боп, келесі 70 жасыңызға келейік. Міне 70 жасыңызды құтты болсын деп осы жора жолдастарымызбен тойлап жататынға нәсіп етсін. Бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Балаларымыздың барлығы бақытты болсын. Жаңа немере тәтті дейді ғой, немерелеріміз көбейіп, шөберен тәтті қылып жүріп, ертіп жүріңіз. Міне біз қуаныштымыз, бауырларымыздың бәрі қуанышты. Бүгінгі той той болғасын, құтты болсын. Тойыңыздың шашуы. Туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, аспанның ашық болып, өмір мәқымына қартайып, қартайып түзге келіп, немерелеріңді, шөберелеріңді оңғытып, еркелетіп, ойнап күліп жүре бер. Мынандай дастархан сыйлап келген, дастархан басында отырған туысқандар, жолдастар, таныстар, бәрлеріміздің ниеттеріміз мінекей менің. Сестерден бүгін туған күнде қабыл болып, дені сау болып, бала шағаларыменен бақытты болып жүре берсін. Келген қадамдарыңыз қандай жақсы. Бауырым, туғанымыз құтты болсын. Алпыстың екеуі болса, мына алпыс дегенді алпыс күн беріп батады. Ал, сәлі, туған күнің құтты болсын. Өмірсе, бұл семьяны, қалғы семьясын, қырышынан астам таниды екен. Бұның күндері көрмеген жоқ. Күзде қиындықты көрді, жетіндікті де көрді, жесіндікті де көрді. Еңбектің арқасында, осында азғырдың арқасында осында әрдеге жетіп отыр. Бұл да денсаулық пенен балашағасының аузы бірдеге. Мұны осы ошаққа келді, келді де болды, енелі болды, немерлі болды. Осының бәрі бұған қуаныш. Бүкіл жастай армандаған арманы. Балалары жанында, немерелері жанында, келін жанында шайын бірдер отыр. Жас кезінен армандаған арманы осы жемісті жей бер. Осында қуанышта жете бер. Осы. Сатып кеткен сізсен. Сатып кеткен? Балыстар ғой қалқында беріп. Ал енді жас немерелерге, келген қонақтарға денсаулық пен ауызбірлік аяқтарын күтті болып, осы сәуленің балашағысы өліп өсіп, өзінің жасы көбейіп, армандаған армандай жете берсін сол үшін. Бетіне ғана шығып қойып, патарқын бермеймін саған. Мен кеттім. Ал құрметті қонақтар, мына той барлығымызға ортақ, барлықтарымызға жұғысты болсын. Мына бауырым сәуленің жасы ұзақ болсын. Мына қолтығының астынан өсіп өніп келе жатқан ұрпақтары аман болсын. Енді басына бақ қонып, астыларына тақ қонсын балаларының, немерелерінің қызығын көріп, осы жолда шоба туысқан құда жекжатпен араласып шапқылап жүре берсін. Күнде осындай той болсын. Алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, күліп ойнап отырыңыздар. Рахмет. Бәрекелді. Қосыламыз ба, артқа жолдаймыз ба? Бәрекелді. Мына бастарыңыздан бақ кетпесін, астарыңыздан тақ кетпесін. Бүгінгі осы тойға алып келген подарок болсын, нечайны қалталарыңыздан қап кетпесін. Тойымыз құтты болсын, той той қаласын. Ал енді тәтемізді ортаға алып бір тамаша билейікше. Ал келіңіздер! Опа! Тәтелер қайда! Ай тамаша! Сүйергені! Красавица тәтелер! Ай кетті! Опа! Сүйесімен түші, түкірдеймін ай, осындайда көңілді, өтірдеймін ай, осындайда көңілді,
бүгінгі 60 жасқа толған Сәуле ханымның арнайы қорғалы тойына деп мың бұралған 5 қыздарымыз келіп отыр. Ендеше осы тілегін жолдаған өлетін үлкендердің құрметіне, және баршаларыңыздың құрметтеріңізге Медина би ансамбля Хорезм биімен ортамызда. Ал қолда келсе қошеметпен қарсы алайық. Ал кетті! Рахмет, мінеке, тойымыз осындай келбеті қыздарымыздың мың бұралған биімен, мың бұралған тамаша өнерімен ортамызға салына жатады. Десе де бүгінгі тойымызға деген тамаша тілектермен қарай жалғастырайық. Ортаға шақырайық, дәулетіміздің мың жылдық құда құдағилары деп жазыпты. Ендеше орта қарай келіңіздер, Гүлсара апамыз, Нұрхан құдағи, Сахира құдашар, және де әулетіміздің алтындай көршісі болған үлкен апамыз Дариға апамды ортаға шақырайын. Ал келіңіз. Опа! Аталған құда-құдағилардың барлығы шықты ма? Екеуіңіз барсыздар, болды онда. Апаларымыздың өмір жасы ұзақ болсын. Апамызға, қос апамызға бір қошемет торып отырыңыздар, бір сіздерге бір ән арнап қояйын. Тұрса да дауылым айылса көрме, ұшташы түктеп бойыңды. Апатай сіздің көргім келеді, жүз жасқа келген тойыңда. Ақ тілектерді қабыл ет Аллам, қабыл ет Аллам ойымды. Дариға апас көргім келеді, жүз жасқа келген тойыңды. Апаларға қошемет! Ана күннің сәулесі айдың болды. Рахмет, апалардың басындағы ақжаулық кірлемесін. Лайым жастарыңыз Құдайым қалап жүзге келсін. Құдай қалап осылай құтты болып 4-5 айдың пенсиясы бірге келсін апа. Ай, бәрекелді. Ал, ақ тілекті арнау үшін апама ұсынайын. Мінекей ападай. Сәуле. Мына бұдан әсер жасап атқан тойым құтты болсын жаным. Жасыңа жас қосылып, деніңнің сау болсын. Балашағаңның рахатын көріп, қызығын көріп, өсіп, күлдей жайнап, шатқылап жүре берсін. Немере шөберелеріңді сүйіп, немерелеріңнің қызығын, рахатын көр. Бар жақсылық тілейін. Ал, құрметті менің алтын көршім Сәуле, көршім оған қанша жыл бақталай жыл болды. Міне бірімізге бірімізге шайдық көрмеміз жоқ. Тәте, апа деп сыйласымыз жүріп жатыр. Айналайын жаным, 60 жасқа келдім, жасым одан тағы 60 жасқа келді. Сау болсын. Келін балаңыз, бала шағаңыз қызығы көр. Өстіп жүреді. Сен сияқты әйелдің аз тамында. Сен ең әйелдің ішіндегі мықтысың, мынандайсың. Өзің ағасың, өзің тойдың әйелі. Бала шағаңыз бала қыздап, келінді тәрбиелеп отырсың айналайын. Осылай өмір сүреміз, бала шағаңыз жасы ұзақ болсын, деді жасым жоқ. Ай, бәрекелді. Апатайларымыздың өмір жастарын мінекей Сәуле анамызға берсін. Осындай апаларымыздай әдемі болып қартайып, арамызда күліп ойнап, өмірдің өрінде, тойдың төрінде мәңгі жүріңіздер апалар. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Келіңіздер, билеп-билеп арқасырғанға жайғасайық. Ай, бәрекелді. Ал, апатай қапа. Шап. Сәуле дәне, апамды ұстаңыз, қасыңызға ұстаңыз, екі апамды ұстаңыз. Енді апаларымыздың құрметіне
Әлфиядай қыздарыңыз қалық әні Гүл-гүл жайына атты тамаша әсемелерінде ақылдардың құрметіне баршаларыңыз құрметіне жолдайды. Қолдан келсе ортаға шығып, тамаша билейік әлеке. Ол той құтты болсын. Ішімізге ел қонып, бір марқай болған шығармыз. Енді мен ортаға бүгінгі той иесі самая красавица, самая добрая. Бүгінгі той иесі Сәулет әдемді билеп тұр шақырайш кәнеке ортаға. Келгіші Сәулет әде, шапалақтың ырғағымен. Сәл кетті! Қошемет айлар әдеме! Рахмет. Міне, бүгінгі той иесі ортамызда тұр бір қошемет соғамыз ба? Бәрекелді. Нау енді құрметті қонақтар, қадірменді меймандар, мен енді осы той болат дегелі, мен Сәулет әдемді бес саусақтай танып қалдым.
Мынау енді тамадан алып жүргеніме 5 жыл болды. 5 жыл. Сол 5 жылдың ішінде маған тойға деген звандаған клиенттерімнің арасындағы самый спокойный. Еш алаңдамайтын, уайымдамайтын кісі кім десеңіздер, мен осы сәулет әдемі көрсетер едім бар ба? Неге дейсіздер ғой? Осыдан маған жаңылыспасам 2 ай бұрын ұзбандады. Айналайын тамада, мен 6 жасқа толып отырмын, давай сен сол тойды керемет қып басқар, осындай келген қонақтарыңыздың барлығы көңілге көтеріліп, сондай бір керемет ләззат алып қайтсын осы тойдан деп маған ұсыныс айтты. Екеміз телефонмен ақылдастық, сөйлестік, келістік, телефонды қойдым, сәулет едем содан кейін жоқ. Он күн өтті бар ғой, примерно 10 күн өтті, вообще звондамайды сәулет едем. 20 күн, бір кезде бір ай өтті, звондамайды. Но обычно той жасаған кісілер тойдың тамаданың түрін көрейік, қалай басқара деген списка жазайық деп шақырып жатады, бұл кісіде ондай жоқ. Бір ай қат хабарсыз кеткеннен кейін, мына тойдың иесі алаңдап переживать етпегеннен кейін, сөздің шыны керек өзім переживать еттім бар ғой. Мына той болмайын деді ма, немесе басқа тамада алып қойды ма деген оймен сәулет әдеме өзім звондадым. Сәулет әде, саламатсыз ба, қалыңыз қалай деп амандасып жатсам, әй кім бұл дейді маған. Ай кім бұл несі, мен ғой Нұрқасым, тамадамын ғой той басқаратын, айта бер, не болып қалды дейді. Той жайлы сұрайын деймін, той болатын болды ма, хабарсыз кеттіңіздер ғой десем маған сәулет әдем айтады. Тамада бала, лишний раз миды қатырма, давай деді өшіре сақ. Ой, мен ойладым, бір батарейкасы өліп қалды ма, болмаса бір сет ұстамай қалды ма деп қайтып звондадым дәдеме. Сонымен тәте, тоқтаңыз, ой, ақылдасайық та, келісейік, қалай қыламыз, қаншадан болады, қай жерде болады, сөйлесейік, қаншада бастаймыз деп жатсам, маған сәулет әдем айтты. Тамада, баста бұртпай, келген соң разберемся деп қояды. Сосын мен сәулет әдем айттым, тәте, ол деп болмайды, ақылдасайық деп жатсам, тамада бала, мен саған бір нәрсе айтам, сен осы тойға кешікпеген болып дейді. Сосын мен сәулет әдеме қарап тұрдым, сәулет әде, кешікпегендер маған емес, осындағы келетін 70 қонағымызға айтыңыз кешікпеген деп десем, сәулет әдем маған былай деді. Тамада, менің қонақтарым өте пунктуальный, айтқан уақытына келеді деді. Ойбай, қаншаға шақырдыңыз тәте демем, менің қонақтарым ровно сағат 6-да тойханаға жиналады деді. 6 жағында тойды бастаймыз деп тәте. Сол мен тәтеме қарап тұрдымдағым тәте не может быть дедім. Тәте может деп қойды. Сосын қызық болсын дедімдағым тәте былай келсейін. Егер дедім ровно сағат 6 жағында той басталып кетсе, мен бүгінгі тойларыңызды бесплатно өткізем дедім. Айтарымды айтып алдым дағыны, менде переживание басталды. Ойырмай, бүгінгі қонақтар ровно 6-да келіп, 6 жағында той басталды депсе, бесплатно қайтам ба деп, сасқанымнан түнімен Құдайдан дұға тіледім ғой. Құдай, бүгінгі тойдың қонақтары кешікпесе екен ғой. Кешікпесе екен ғой, Құдай деп Құдайдан қол жайып дұға тіледім. Әлхамдулилла, Алла тағала шексіз құдіретті екен ғой. Мына бүгінгі 6 жарымда деген тойымызды қазақ екенімізді білдіріп, ровно сағат 9-да бастадық ғой. Лишний мен тәтемнен көңіл күйін білмеймін, бірақ лишний қонақтар мен сіздерге рахмет айтқым келіп тұр бар ғой. Сіздердің арқаларыңызда ақшам болайын деп отыр. Баршаңызға рахмет. Қазақ екенімізді білдіріп, қай уақытта басталса да ештен кеш жастейік. Осы бір керемет тойымызды сондай бір нұр болып, гүл болып ойдағыдай тандырайық. Енді былай қылайық, көңіл күйіміз керемет, той басында сұрадым. Енді мына қонақтардың бір настроениесін байқағым келді. Каждый отқан столдағы қонақтардың настроениесін байқаймыз. Қай столдағы қонақтардың настроениесі керемет болып отыр, давай тәдеме, сол қонақтарға приз таратайық, приз. Келісіп па? Ал енді қалып бізлайламыз, керемет музыка қойылсын, екеуміз керемет билеп, столдардың қасын бір айналып шығайық тойқана. Бақылай, кімнің қошеметі мұқты басымырағы екен, дайымыз ба? Ал ендіше, бүгінгі той иесі,
жауап берсе, бағалы сыйлыққа ие болсын деді. Ал мұқият тыңдаңыз. Әлемдегі ең суыққа төзімді құс. Дұрыс емес. Акарачка екен ғой, акарачка. Шабала сол қойыңыздар. Лейла ханымға. Әй, бәрекенді. Ал әрмен қарай жалғастырамыз. Келесі Өнер иесі кім болды екен? Қол көтерейік. Мен адамнан талай адамдар сөйлесіп отырмын. Ой, сенің жаңа маэстро! Давай, кетті! Опа! Шап! Шап! Рейді! Хап! Хап! Ай, бәрекелі! Рахмет, рахмет! Мінекей, ассалаумағалейкім, сенің жаңа. Көршілерден шықты бір адам, бір шапала құрып қояйық сенің жаңағамызда. Ал енді, мынау Серік жанаға тамаша арнайы Турциядан алдырған рубашка. Бұл рубашканың аты «Сиса да кей, сиймаса да кей» деген рубашка. Ал енді, бір сізге бір сұрақ қойып көрейін. Қазақстанда алма қай жерде өседі? Агородта. Агородта дейді. Дұрыс жауап, негізі алма ағашта өседі екен. Ай, шапалақ соғып қой! Бәрекелді, ал әрмен қарай атсалысып отырыңыздар, қолдау ұшамыңыздар, кім болды? Және айтып сөйледі, құдайға шықыр, құдайға шақыр. Ай, бәрекелді, тәне, келіңіз, қол көтерді! Шап, қапа!
саған. Мынандай биден кейін ұмытқан жоқсыз ба? Ал, кім болды бұл? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Өте дұрыс шамам. Ай, бәреке. Тәтемізге бір сыйлық беріңіздер. Ал, тәте, сізге бір тамаша сұрақ. Мұқият тыңдаңыз. Мына саусақпен не істеуге болады? Жауап. Түсінбедім. Бір сан. Жоқ, не істеуге болады? Мұрын шығуға. Мұрын шығуға болады деді. Кеше осы тойға бар, осына бір тойға барым. Мына саусақпен не істеуге болады десем, бұл саусақпен кірмеген жері қамады өзі бар ғой. Бірақ енді мен білдірмей тұрғанда, бір нәрсені білдірмей тұрғанда тәтеме айта салайын. Бұл саусақпен еш нәрсе жасауға болмайды. Себебі бұл менің саусағым. Шабаласы ол, қойай! Мінеке, ардақтайын, осындай тамаша бағалы сыйлықтарымыз сіздердің құрметтеріңізге алдыртылып отыр. Осындай тамаша ойындарымызбен атсалысып отырыңыздар. Енді рұқсат болса, осы жерде тамаша ақ тілектің кезегін ақтаратын сәт келіп тұр. Ол кім десеңіздер, біздің Сәуле тәтеміздің ұл қыздарының осында нар тұлғалы нағашылары және бөлелері келіп отыр екен. Аттарыңызды атап ортаға шақырайын. Ендеше нағашыларды бастап, Қайрат Гуля, Мұхит Айнаш, Райымбет Құрманкүл, Шолпан Әбекен, Саша Роза, Ерлан Бөлесі, Баян Серік Елмира, Бота, Шапалақ Жоқ Қой Чота, Мұрат Атта, Нағашылар, Бөлелер, Бейдем Шығайық Береге! Жүз адам мен ресторан, микрофонымды беш маған. Сәлемдер, халық барда. Рахмет, ал қош келдіңіздер. Нартылғалы нағашылар, бөлелер, той құтты болсын. Бір тамаша тілекті өздеріңізден қабыл алайық. Ал кімнен бастаймыз? Ағаларымыздан бастайық, келіңіз аға. Ал құрметті, алда салған елдері бүгін Сәуле біз алпыстан өткізді. Ой, жасап, Акуля бастап, Балашағасы тоңыз әпенді. Аллар бақыт болсын, денсау болсын. Әкпеміз өстін, жастар жас болсын, немере чөбересі қызығын көрсін. Жүзге өйеліңіз, ауырмаңыз. Алларына басында ойнап күліп жүрегі, денсау болсын. Ал, құрметті қонақтар, мына бүгін әпкеміздің 60 жас. Алпысқа келген тойы құтты болсын. Бірінші тілерім денсаулығы мықты болсын. Балаларының қызығын көріп, немерелерінің қызығын көрсін. Барлық осы алдымыздағы айтқан әпкелеріміздің, ағаларымыздың барлық жақсы тілектерін қабыл етсін. Ал ағайын жұрт, бауырлар, Сәуле тәтеміздің 60 жасқа келген тойы құтты болсын. Сәуле тәтемізге барлық ұшырды айтықтар тілектерді қосыламыз. Барлық жақсылық тілейміз. Балашағасы, балла бұл қызына көптен рахмет етеміз өстіп, елемес керіп тәтемізді мәртімірілім марқабат тойын жасап беріп отырғандан көп рахмет баллары. Әрбірін қолына кемейді енді сіздер көп тосқан-тосқанан басын қосып, мерекеліп жатырсыздар, рахмет сіздерге, Бакуля, соны бәрі сіздерің еңбектерің сәулет әте. Сізге тілейтіміз барлық жақсылық, өстіп шақылып, ойнап құп жүріңіз. Ал енді, Сәуле, бүгін 60 қатолы отырсын, енді 60 жасың осындай тағы біреуін жаса, ғұмыр жасың ұзақ болсын, Алланың берген жасын жасай бер. Енді осы уақытқа дейін мысалы. Өмірдің бейнетінде көрдім. Енді осы міне балаларым өсіп жетіліп аяқталып, енді зейнетін көретін шақ келді. Енді міне Бакуля, міне Макс,
Дамир, енді осылардың қызығын көріп, немерелерінің қызығын көріп, осылардың арқасында өзім шалқы өмір сүре бер. Ең бастысы денсаулығың мықты болып, әрқашан осы балаларың ортасында бол. Желаю вам самое главное здоровье. Что пожелаю? Счастья, здоровья. Самое главное здоровье. Эль вам сулемистер. Сәулет әте, бүгінгі туғаныңыз құтты болсын. Жасыңыз ұзақ болсын. Бала шағаларыңызды немереңіздің қызығына толмай жүре беріңіз, шаршамаңыз. Жасыңызға жас қосыла берсін. Тек қана қуаныш бола берсін үйіңізде. Бақытты болыңыз. Қымбатты тойшыл қауым, құрметті Сәуле апайым, міне бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Жаңа тамада айтып жатыр, әдемісіз, сұлусыз деп. Осындай әдемі болып, сұлу болып, ортамызда жүре беріңіз. Енді сізге тілерім, қыстай қатаң денсаулық тілеймін, көктемдей әсем сұлулық тілеймін, жаздай ыстық махаббат тілеймін, күздей дархан мол байлық тілеймін. Бақытты болыңыз, балаларыңыздың қызығын көріп, шөбере сүйіп жүре беріңіз. Тек қана сіздің отбасыңызға, дастарханыңызға, тойға, қуанышқа жиналайық. Бақытты болыңыздар, барлықтарыңыз осы тойға ғана басыңыз біріксін. Бәрекелді, келіңіздер. Мен ойлайым, сіз 270 тоғызға толасыз. Енді сау болсын, ауырмаңыз. Праздник, праздник, кафе или ресторанда или үйіңізде бола берсін. Ай, бәрекелді. Неге именно 279-ға толасыз? Бәрекелді. Періште ғой, періштенің айтқан ақ тілегі қабыл болсын. Ал, торғалы тойымыз құтты болсын. Той иесін құттықтап, сосын нағашылар мен бөлелердің құрметіне арнайы ортада быт-шыт екі би жолданады. Ал, кеттік, нағашылар ортаға биге шығайық. Барша ағай туысқандар, келіңіздер. Ортаға би қалайыңызды сұрайық. Бәрекелді. Ал ендеше, қадірлі қонақтар, қадірменді қанымдар мен мырзалар, ақ тілекті жолдау үшін осындағы қадірменді қонақтарымызды ортаға шақырайын, ол кім десеңіздер, біздің Сәулет әдеміздің коллективі, класстастары, достары деп жазыпты. Роза, Гүлназ, Сәуле, Хайролда, Гүлжан, Марат, Күміс, Совет, Ерболат, Разихан, және де Әсетхан класстастары, Тамара, және де Бижамал, Әндиша, Болат, Еркінтай деп жазыпты. Ал келіңіздер, құрметті қонақтар, ортаға билеп шығайық, қанеке, той құтты болса. Қош келдіңіздер, той құтты болсын, тойымыз той қаласын. Ал ақтілекті өздеріңізден қабыл алайық. Қадірлі қонақтар, ақтілекке құлақ түрейік. Кімден бастаймыз? Келіңіз, аға. Ал енді Сәуле, туған күн құтты болсын, денсаулығың зор болсын, аспаның ашық болсын, немере бәрі аман есен болсын. Ал енді мына 60 жыл, тағы да 2 жыл берсе, тағы Сәуле деді, 2 жас. Енді 2 рет 60-тың 2-і. Сол үшін, дәу жігіт болып мына немереден, шөбереден сүйе бер. Аман бол, келінді бол, ұлды бол, қызды бол. Ал енді не айтамыз? Рахмет. Сәуле, мына келіп жатқан 60 жасың құтты болсын, деніңіз сау болсын, осы бала шағалардың қызығын көре бер. Осы аңыздап атқан арманыңа жетіп атырсын, жете бер. Тілеген тілегіңе жет. Денің сау болып осы бала шағаның қызығын көріп, үбірмелі-шүбірмелі болсын балалар. Үйленбеген мақсат үйленсін.
тағы да осындай жақсы тойлар бола берсін. Немерелердің қызығын көріп, немере сүйіп, немене сүйіп, шөбере сүйіп, осылардың апасы болып, әжесі болып, күліп ойнап шауып жүре беруіңе тілектеспіз. Денің сау болсын, бірінші денсаулық дейді, денсаулық болса бәрі болады дейді. Еңбегің жемісті болсын, осы жасап атқан еңбек, бақытты болып осы еңбегіңмен, бала шағаның қызығын көріп, күліп ойнап шауып жүре бер. Тілектеспіз, денің сау болсын, денсау болса бәрі болады. Туған туыстарына келіп атқан, бәрлеріңізге рахмет, Сәуленің осы тойын тойлап, бәрлеріңіз қызықтап жатырсыздар. Бәрлеріңіздің үйлеріңізде осындай той болсын. Бәрлеріңіз осындай жақсылыққа, тойға жете беріңіздер. Мына келіп атқан апаларымыздың жасын берсін. Деніңіз сау болсын. Сәуле, бақытты бол. Ал енді құрметті, қадірменді мінекей қонақтар, бүгін мінекей үлкен той болып жатыр. Біз Сәуленің қайғылындай тебісіп, кішкентай үйімізден бірге өсіп, бір класта оқыған, 10 жыл бір партада отырған кластасымыз Сәуле. Сәуле, бүгінгі енді туған күнің құтты болсын. Жаным болған мінекей құдайдың берген мына балапандарың, немерелерің аман болсын. Сол немерелердің қызығына тоймай жүре беріп, мінекей бүгінгі жасап жатқанда балаларың, қызың, келіндеріңе рахмет. Мінекей саған дүркіретін той жасап жатыр. Осындай той ұлан асыр той бола берсін. Бар жасылық тілеймін. Осы жайылған дастархан тек қана жақсылыққа тойға жайыла берсін. Сәуле, бүгінгі туған күнің құтты болсын, 60 жылдың денсаулығың мықты болсын, өмірің гүлге, жасың 100-ге толсын, $10,000. Құрметті қонақтар, бүгін мына Сәуленің ұлы өсіріп, қызы өсіріп, қандай азаматтар өсіргенін бүгін мына дастархан басында көріп отырған сияқтымыз. Бәріміз әлі жан жаспыз, 60-ға толдық деп айтпайық. 60 емес, 30-дағы қыздарымыз. Гүлгүл жайлаптырмыз. Сәулеге қанша айтсақ та, қанша десек те, бәрі өзіне лайық деп ойлаймын. Сәуленің кішкентайынан бір көскеннен енді бір кішкене қызықтарын айтып кетейік мектептегі. Біз өзіміз 6 қызды оқыдық бір мектепте. Балаңыз болғаннан кейін, бірінші май 8 жылдық мектебі дейін, бізден төмен бір ауыл болған, сол жерде оқыдық. Содан енді ертеңгісін бізді автобуспен апарады. Кейде автобус бар, кейде жоқ ол автобусымыз. Содан Сәулені біз жас кезінде ағаш аяқ дейтінбіз. Аяғы түзу, басқанда бейтіп тұрып, бас 3 километрді 2-3 аттап үйге қаратай. Безет, әй Сәуле тоқтасаңшы, қарынымыз ашады енді, ертеңгісін кетеміз. Қайдағы не, ол кезде әке шеше тұрып шай беру деген жоқ, өзіміз айтып, үйде не бар соны жесек жедік, жемесек жаңа автобусқа отыруға тұрсамыз, бірінші есіктен баруға. Соны кейін қайтарда бірдеңке жей келді алып, деп сөйтеміз ғой енді қарын ашқаннан кейін. Содан Сәуле дегеніміз, Сәуленің қалтасында қанша дегенмен, мен өзім бәріміздің де ата анамыз қалтамызға ақша сап бермейді екен осы. Сәуледе бір сайын ақша болады әйтеуір. Сәуле, қалшы бір печенье алып жейік магазиннен деп жалынамыз. Бұл үйге асығуға тырысады. Неге екенін білмейміз, үйге асығуға тырысады. Енді кейін-кейін сұрасақ, жағдайын айтып жатырай, сонда айтамыз ғой, сен неге осы үйге асығасың? Кішкене ана қалтаңдағы ақшаны иә бізге беріп, печенье алып беріп, оны неге кетсең де болады ғой дейміз ғой кейін. Сол енді өмір жасыңыз ақ болсын. Айтса қызықтары көп Сәуленің, бірақ енді уақыттарыңызды алмаймын. Сәуле өз атына лайық Сәуле шашын өрді. Қашанда жанындағы адамдардың бәріне сондай шуағын шашып, әлі күнге дейін қалада тұрсақ та әй Сәуле сүйтші, әй Сәуле бүйтші деп осы сәрізіктік Сәулеге жалынамыз. Аман бол, денің сау болсын. Алланың берген нұрын, құлын шақтарының қызығын көріп, қартейме, осылай жас болып жүре бер, жассың әлі. Әлі де неше 30-дың нешеуін жасауға тілектеспіз. Аман бол жаным, тек қана бақыт, басыңнан тек қана бақыт кетпесін, алдыңнан асың кетпесін, барған жерің той болсын, жегенің той болсын, әрқашанда
бақытты өмір сүруге лайықсың жаным. Ал сәуреме алпыс жылдың құтты болсын. Мына енді кең дастархан жайып, мына балаларға рахмет. Немере көре, немене көре, істеп шақылап, бүгін жайлап жүре бер, ауырма. Енді сау болып бәрдеріңізге осындай жақсылық, кең дастарханда басымызды осылай тасады. Құрметті Сәуленің қонақтары, туған туысқандары, жора жолдастары, кластастары. Сәуле, мына 18 жасқа толған туған күні құтты болсын, денсаулығың зор болсын. Бала шағаңның қызығын көр, немере сүйіп жатсын, шөбере сүй, мақсатыңды үйлендір, мақсаттан немере сүй. Осындай жап жас болып жүре бер. Жаңа көптамада айтты ғой, 70-тен өтіп 80-нен 90-нан қарамай жүзге бірақ жеттеп сол айтқаны келсін, құдайдың қалған жаңызды. Аман бол, дастарханның әр уақытта кем, осындай дастархан бола берсін, әр қашанда жайылымдарда. Аман бол. Әй, бәрекелді, ақырет қабыл болсын. Осындай құрбы құрдастарыңыз алдыңызда, қатарларыңыз азаймай күліп ойнап жүре беріңіздер. Тойға жетіңіздер, қуанышқа жетіңіздер. Ал ақырет қабыл болсын, билеп-билеп Алтасарға жайғасайын. Ал кеттік. Кластастары, достарының құрметіне Медина би ансамблі Павлин беймен ортада. Қарсы алайық, ал қошеметті аямайық. Thank you.
болсын. Әй, бәрекелі. Рахмет. Ал ендеше, құрметті қонақтар, осы бір тамаша тойымыздың, осы бір уақытын баршамыз үзіліске шығып, биялағын қыздырып, ойын жазып, бойын жазып бір сергіп алғанды жөн көрдік ардақтағай. Ал ендеше, Иляхия мен деп ас қайырып баталайық, әумин деп қол жайық, әумин! О, Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Дастарханның үстінен берекесі кетпесін. Сәуле анамыздың өмір жасы ұзақ болып, торқалы тойы той қаласын. Әумин, Аллаху Акбар деп бата беретін ата керек маған. Бәрекелді, ал енді төрт отырған ағаларымыздан әумин деп ақ баланы қабыл алайық қайды. Әумин! Әумин, Аллаху Акбар. Ал ендеше, баршаларыңызды биялайына шақырайық, той құтты болсын деп, құрбандық өтіріп, биялайына шығайық. Еті!